Шымкентте балабақшадан жоғалған екі бала полицейлерді аяғынан тік тұрғызды. Алты жасар қосыл кешкісін Нұрби деп аталатын жекеменшік мекемеден өздігінен кетіп қалған. Олардың жоқтығын тек кешкісін ата-анасы алып кетуге келген кезде бірақ біліпті. Балалар самостоятельный группада жаңағы алты жасқа толып қойған сабақтарын бәрін үйреніп жатқан. Тәрбиесін енді көзді ала бере шатасып қалған ба, шығып кетіпті екеуіз. Мен мамасынан естідім, мен садикте болдым. Ешқандай сағат алтыда маған мамасы, алтыдан 20 минут өткенде звондады, балам жоқ, таппай атырмын, қыздарың әкелем деп, әкелмей жатырды. Ашуға булыққан ата анаға айқайға басқан соң балабақша ұжымы екі кештің арасында іздеуге көшті. Полицияға хабар берген соң погондыларды тайлы таяғы алмай осында жеткен. Қырсыққанда не балабақшадағы, не жақын маңдағы камералардың бірі де істемейтін болып шықты. Бұл мекемеде бұған дейінде баланың өздігіне кетіп қалған дерегі болған екен. Іздеу операциясы екі сағатқа созылып, аяқтан тік тұрып іздеген полицейлер балаларды қаланың өзге бөлігінен тапқан. Сөйтсе екі достың бірі екіншісіне үйін көрсеткісі келіпті. Алайда көз жасына еріп берген аналардың ашуы бірден басыла қойған жоқ. Енді қарау керек қой, баланы не үшін береміз? Баланы осы жерде частный, тем более біз жақсы қарайды ғой деп мысалыға. Жұмыста уайымсыз отырамыз, осыларды тамақ тоқ, уақытылы алып кетіп, уақытылы. Сон мынандай болып атыр ғой, мен білмеймін қандай неге сенетінімізді уже қалай.